Алматы қаласының Әуезов ауданында көлік салонынан ұрлық жасамақшы болған ер адам ізі суымай жатып қолға түсті. Оқиға Абай даңғылының бойында супермаркеттің маңында орын алған. Бейтаныс адам Volkswagen көлігінің маңдай әйнегін сындырып, ішіне түсуді көздеген. Бірақ зиянкеске жоспарын іске асыруға Боран 121 жол патрульдік полициясының экипажы бөгет жасады. Қолға түскен күдікті бұған дейін бірнеше мәрте сотталған жергілікті тұрғын болып шықты. Ни за что? Ну там заявляют же, что вы машину лобовую разбили стекло. Кто? Я разбил? Да не было такого вообще. Я мимо проходил, меня зацепили, и все. Я не стал рваться, отвечаю, все. Ер адам осылай ақталып шығайын деді. Оның жоғарыда айтылған қылмысқа және өзге заңсыз әрекеттерге қатысының бар жоғы анықталады. Ал ішкі істер басқармасының жедел тергеу тобы оқиға орнын тексеру барысында көлік есігінің құлпын сындыру әрекеті орын алғанын анықтап, тиісті құжаттар Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 175-ші бабы бойынша қозғалған қылмыстық іске қосылды. Төле би мен Сайын көшелерінің бұрышында орналасқан 13 қабатты үйдің ауласында түнгі сағат 11-лер шамасында ер адамның мәйіті табылды. Алдын ала болжам бойынша ол биіктіктен құлап түскенге ұқсайды. Оның аты жөнін полицейлер бірден орнатты. Бірақ тергеу алды тексерістің алғашқы кезеңінде бұл кісінің қай жерден құлап түскені анық болмады. Сондай-ақ ол басқа ауданда тұратыны анықталды. Дәрігерлердің айтуынша ер адам ауыр дене жарақаттарының кесірінен бірден жан тәсілім еткен. Абайлаңыз, алаяқтар. Алматыда телефон алаяқтары алдамшы әрекеттерін жандандырды. Қалалық ішкі істер департаментінің мәліметі бойынша, алаяқтар ұялы телефондарға түрлі ұтыстар жайында хабарлама жіберіп алдаған. Ал жалған ұтыс ойынның жүлдесін алу үшін ұйымдастырушы айлакерлер белгілі бір шотқа ақша аударуды талап еткен. Сонымен қатар заңсыз пайда табудың өзге жолы да бар. Жалған полицей қызметкер ретінде белгілі бір адамға телефон шалып, оның жақын туысы қамауға алынғанын айтады. Мәліметтерге сүйенсек, мұндай хабарлар түннің ортасында түседі, яғни жәбірленуші ұйқылы-ояу күйінде болып жатқан жағдайды түсіне алмаған сәтті пайдаланады. Жыл басынан бері шаһарымызда осындай тектес 64 қылмыс тіркелді. Оның жартысына жуығы ішкі істер департаментінің жедел бөлімшелерінің күшімен ашылды. Осыған орай тәртіп сақшылары азаматтарды қырағы болып, күдікті тұлғалардың айласына арандап қалмауына шақырады. Егер мұндай тұлғалардың қармағына іліккен азаматтар болса, бірден 102-ге хабар беру қажет. Алматы полициясында жас қызметкерлер мен олардың жетекшілерінің слеті өтті. Бұл қаламыздың ішкі істер департаментінің жыл сайынғы дәстүріне айналған шара. Кездесу барысында Алматы полициясы Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігінің жүйесіндегі ең ірі бөлімшесі екені атап өтілді. Сәйкесінше, жыл сайынғы жас қызметкерлер мен мамандарға жетекшілік ету шамамен 400 адамды құрайды. Сегодняшний слет посвящен встрече с молодыми сотрудниками, которые окончили учебное заведение МВД, прошли первоначальное обучение в учебных центрах министерства. Сегодня первый их шаг в самостоятельной деятельности. Кеңестердің жұмысы жас мамандардың өзіндік ерекшеліктері мен мүмкіндіктерін ескере отырып, олардың үстінен нақты жетекшілерді бекітуге қатысып, мұны 90 сайын жоспарлаудан басталады. Әр жетекшінің қолында жас қызметкерге арналған күнделік бар. Онда маманның автобиографиялық мәліметтерін, отбасылық және баспаналық жағдайын, мінез-құлқын, кәсіби дағдыларды меңгеру ерекшеліктерін зерттеуден басталатын жеке дара жоспары құрылған. Жетекші жеке тапсырма беріп, оны орындау тәсілдерін үйретеді. Сонымен қатар, қызмет ерекшеліктеріне сай нормативтік базаны меңгеріп, конспектілерді тексеріп өтілген тақырыптар бойынша емтихан алады. Хотим нашим молодым сотрудникам привить новые знания. Знания должны быть обязательно идти через убеждения, через формирование личных убеждений и положительных качеств. Назар аударыңыз, іздеу саламыз. Алматы қаласы Алмалы ауданының ішкі істер басқармасы 1961 жылдың 21 қыркүйегінде дүниеге келген Юрий Ким Александровичке іздеу салады. Ол 2013 жылдың 20 қыркүйегінде үйінен шығып, осы күнге дейін оралмаған. Бойы 167-170 сантиметр шамасында, арықша денелі, шашы қысқа, қара түсті, көзі қара. Айрықша белгілері: оң қолының ортаңғы саусағында сақина бейнеленген татуировкасы бар. Үсті-үсті жоғалған Юрий Кимнің қазіргі уақытта тұрып жатқан жері жайында білсеңіз, келесі телефондар арқылы хабарласуыңызды сұраймыз. 254-46-08 және 8771-407-48-52.
Алматы қаласының ішкі істер департаментінің криминалдық полиция басқармасы қылмыс жасағаны үшін 1981 жылдың 30 мамырында туған Маринец Виктор Юрьевичке іздеу салады. Қылмыскердің белгілері: бет әлпеті европалық, бойы 175-180 сантиметр шамасында, орта денелі, мұрны дөңескелген, ерні жіңішке, құлағы үлкен, шашының ұзындығы орташа ақ-сары түсті, көзі үлкен, қасы доға тәрізді. Айрықша белгілері жоқ. Виктор Маринецтің тұрып жатқан жері жайында білсеңіз, келесі телефондар арқылы хабарласуыңызды сұраймыз. 254-43-51 және 8-701-760-40-28. Алматы қаласының ішкі істер департаменті жедел басқару орталығының мәліметі бойынша өткен тәулікте қалада 124 қылмыс пен оқиғалар тіркелді. Оның 65-і ізі суытпай жатып ашылды. Атап айтқанда 2 зорлау, 2 тонау, 76 өзгенің мүлкін ұрлау, 1 есірткі қылмысы, 5 бұзақылық. Қала бойынша 13 жол көлік оқиғасы тіркелді. 1 адам қаза болып, тағы 16-сы жарақаттанды.